Баршаңызға қайырлы күн достар, мен каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді, нәп-нәзік, жұп-жұмсақ, ерекше хит рецепт ореховый рулет әзірлейтін боламыз. Видеоны соңына дейін көріп, менімен бірге әзірлеп көріңіздер. Осындай керемет дәмді рецепттерімді жіберіп алмас үшін арнама міндетті түрде тіркеліп, қоңыраушаны басып, видеома лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен ыдысымызға жылы сүтіміз саламыз. Шым-шым тұз, қант, бөлме температурасындағы, болмаса микроволновкада сары майымызды, жұмыртқамызды барлығын салып, араластыратын боламыз. Дрожь саламыз. Жақсылап араластырып, ұнымызды шетінен аз-аздан салып, қамыр илейтін боламыз. Міне біздің қамырымыз дайын болды. Өте жұп-жұмсақ қамыр. Бетін жауып 1 сағатқа жылы жерге қойып қоятын боламыз. Енді салмасын әзірлейміз. Ыдысымызға қантымыз саламыз. Миксердің көмегімен жаңғағымызды майдалаймыз. Қантымызбен және майдаланған жаңғағымызды екеуін жақсылап араластырып, бір шетке қойып қоямыз. Дайын болған қамырымызды видеодағыдай жайып шығатын боламыз. Дайын болған қамырымыздың үстіне начинкамызды бір тегіс етіп жайып шығатын боламыз. Енді қамырымызды алып, рулет етіп орап шығатын боламыз. Алдын ала қызып тұрған духовкамызды 180 градусқа қойып, 20-25 минут қызарғанша пісіріп алатын боламыз. Видеоны соңына дейін көрген болсаңыздар, видеома лайк басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Комментарий қалдыруларыңызды сұраймын. Алдыңғы уақытта түрлі рецепттерімді жіберіп алмас үшін арнама міндетті түрде тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Бауырсақ Фуд ас болсын.